Әшем, мен бар ғой, тамаша құттықтап алдым. Былай депті. Мынан қарашы, тыңдашы. Гүлбаршын апай, көктеммен бірге келіп жеткен 8 март мерекеңізбен құттықтаймын депті. Жасыңызға жас қосылдым. Жақсы, рахмет. Ал енді сен одан кейінгісін тыңда. Табаныңызға ілінген бақ өрмелеп шығып басыңызға бақыт болып қонған әйелсіз дейді. Ал керек десе, мен табаныма ілінген бақыт өрмелеп басыма қонған әйел екенмін ғой. Осы жасыңызға дейін бөркіңіздің төбесіне таққан үкіңізді қисайтпаған, қайсар да, батыл да, әр істің байыбына бара алатын ер жүрек әйелсіз дейді. Қандай тамаша! Алдыңызға қойған мақсатыңызға жету үшін тәуекелге келгенде тау бұзатын толағайсыз ғой. Осы мінезіңіз маған ерекше ұнайды. Қазіргі заманда адам ізденем дегеніме жетем десе бар мүмкіндік бар. Сол өркениет көшінен қалмай жүргеніңіз сізге Алланың берген баянды бақыт екенін ұмытпаңыз дейді. Алланың осы дүниеде жәннат пен шүйіншілеп қойған құлдарының қатарынан болыңыз дейді. Ал керек десең, қазіргі осы дүниеде жәннат пен Алла мені шүйіншілеп қойса, жәннат пен керемет қой. Бүгінгі дүнием түгіл, келесі. Қандай ақылдығыз, қандай қуанып тұрмын. Мына сізге кім қуанбайды. Сізді жақсы көремін дейді. Ал енді достарым, әшем, құрбыларым, балаларым, қыздарым, мен де сендерді жақсы көрем. Мен де сендерге осындай жақсы тілек тілеймін. Жақсы тілек. Бұланың ішінде бәрі бар. Мысалы, мінекей, басыңызға бақыт болып қонған дейді. Осы жасыңызда табаныңызға ілінген бақ, өрмелеп шығып, басыңызға бақыт болып қонған әйелсіз дейді. Негізі бақ өзі бұлай табаннан келеді екен ғой, еңбекпен, жүрумен, тұрумен, табаннан. Сосын ол бақ басқа өрмелеп шығады екен. Ал кейбіреулер одан айырылып қалады, байқамай теуіп жібереді, не болмаса. Ал мен оны басыма шығарған, басыма дейін көтере білген адам екенмін ғой. Қандай терең сөз. Енді мына жерде бөркіңіздің төбесіне таққан үкіңізді қисайтпаған, қайсар да, батыл да, әр істің байыбына бара алатын ер жүрек әйелсіз дейді. Тамаша ғой. Сендер де сондай болыңдар. Қайсар, батыл, әр істің байыбына бара алатын ер жүрек әйел болыңыздар. Алдыңызға қойған мақсатыңызға жету үшін тәуекелге келгенде тау бұзатын толағайсыз ғой дейді. Ал керек десе, тау бұзатын толағай, қандай жақсы сөздерді. Тура ерсің дегені ғой, күштісің. Тура мынау күшті емес кісіге де күш беретін сөздер. Осы мінезіңіз ерекше ұнайды дейді. Шындық екен ғой, ұнаса. Қазіргі заманда адам, қазіргі заманда айтып жатыр, адам ізденем дегеніне, жетем дегеніне бар мүмкіндік бар. Сол өркениет көшінен қалмай жүргеніңіз сізге Алланың берген баянды бақытын ұмытпаңыз дейді. Неге ұмытпаймын? Сендер де ұмытпаңдар. Біз осы өркениет көшінен қалмайық. Сендер де қалмаңдар. Сендер маған қараңдар, мен сендерге қарайын. Ал енді білімді, оқымысты, ұл өсіріп, қыз өсіріп отырған Тұрсынға алғысымызды айтайық. Алғыс. Өзіңе де осыны тілеймін. Басқаға да осындай тілеймін. Мұнаның ішінде қалып қойған сөз жоқ. Рахмет. Мереке құтты болсын.